Қазақ атасын ардақтап, әжесін аялаған ұлт. Бұл дәстүр бүгінде жарасымды жалғасын тапты. Медеу аудан әкімшілігі мен кәсіпкерлер бірігіп, ардагерлер мен зейнеткерлердің басын қосып, сый-құрметке бөледі. Бүгінгі іс-шараның басты мақсаты ардагерлерімізді ардақтайтын ауданымызда айлық жүріп жатыр. Осы айлық арасында ардагерлерімізді шақырып, олармен сұхбаттасып, олардың бүгінгі түсіп отқан өтініштері, болашақтағы бірге әкімшілікпен бірге бизнесмендермен жұмысты қалай жандандырып, соның ішінде ардагерлерімізді қандай құрмет көрсетуіміз керек, патриоттық темада қалай болашақта жастармен жұмыс жасау мақсатында не істеу керек. Бүгінде Медеу ауданында 25431 зейнеткер тұрады. Соның ішінде 124-і Ұлы Отан соғысына қатысқан ардагерлер. Оларға елімізде медициналық және материалдық көмек көрсетіліп тұрады. Ұлы Отан соғысының 70 жылдық мерейтойына орай аудандағы қалталы азаматтар барлық ардагерге 30 миллион теңге көлемінде тарту таралғы жасады. Біз ветерандарға осы ауданның бойындағы ветерандар бар, аграрлық университетте ветерандар бар, ауданда жаңағы тұра алмай жатқан ветерандар бар, оларға да жаңағы біздің ұжымның адамдар үйлеріне барып жаңағы көмекті жасайды. Аудан әкімі алдағы уақытта қарттарымызды қуанышқа бөлейтін іс-шаралардың жалғасын табады деді. Кәріге құрмет, жастарға міндет дейді халқымыз. Олай болса, қазыналы қарияларды құрметтеп, үлкеннен бата алу зор мәртебе. Қариялардың өнегелі өмірі жас ұрпаққа үлгі.